Ал Алматыда 2 егізден 4 баласы бар жалғыз бастана Әйгерім Сауданбекова қайырымды жандардың көмегіне зәру. Қазір көп балалы отбасы қаланың қақ ортасында едені жоқ, ешқашан жөндеу көрмеген суық пәтерді уақытша паналап отыр. Тұңғыш егіздері 9-ға, кейінгі егіз балалары 6-ға толған жалғыз бастығына балаларын жетектеп жүріп, көп түндерін жертөлелерде өткізген. Әркімнің босағасында қаңғып, қайырымды жандар, жомарттық жасаған күні ғана жылы төсек бұйыратын балалар бір жылда 2 мектеп ауыстырып үлгеріпті. Соңғы 2 аптада тіпті бүлдіршіндер мектепке де бармаған. Бала болып ойнайтын шағында олар қайда түнейтіндіктерін ойлап алаңдайды. Бес жасылғанша түн бойы ұйықтамай жүрдік. Далада жүрдім. Ал мен ештен шыққаннан кейін мешітке кеттім. Иә. Біз бадауалы тұрғанда көп тышқандар болды, көп тауықтар болды. Алматыдағы ықшам аудандардың бірінде орналасқан қараусыз қалған бұл баспанада Әйгерім балаларымен уақытша тұрып жатыр. Қожайыны қалада болмағандықтан бірнеше күн тұруға ғана рұқсат еткен. Алайда баспана деген аты болмаса үйді қара су құрып тұр. Сондықтан да балалар сырт киімдерін шешпейді. Бұл жерден кеткен соң көп балалы отбасы қайда барарларын да білмейді ал. Өйткені мұндай жағдай үнемі қайталанып отыратын көрінеді. Мына орталық мешітте, сыныгына Нұр Мұбарак деген мешітте Әл-Фарабидің бойында сонда чуздың алдында Абылай хан Мәметовада қонам паркте. Таң намазында қайтадан мешітке кіріп, кешке дейін сол жерде боламыз. 9 сыныптық қана білімі бар Әйгерім арасында хабарландыру арқылы әркімнің үйін жуып, тыйын себен табады екен. Онда да балаларды қараусыз ұзақ уақытқа қалдырып кете алмаймын деген ол, соңғы уақытта ондай тапсырыс та болмай қалды деп қапалы. Соның салдарынан күндері қара су мен қара нанға қараған балалар тамаққа жиі таласып қалады екен. Бұл Сауданбековтер отбасының уақытша паналап келе жатқан пәтеріндегі ас бөлме. Бұл үйде балалар аяқ киіммен жүреді, өйткені едені жоқ, қатты суық. Ал ас бөлмеде тамақтың иісі де сезілмейді. Тек мұнда мына ұн мен нан ғана бар, оның өзі қайырымды жандар әкеп беріпті. Әйгерімнің айтуынша балалар тәттінің өзін анда-санда жейді екен. Онда да қолдарына тәттіні көршілері ұстатса ғана. Қазір Әйгерім балаларына берілетін 7500 теңге жәрдемақымен ғана күн көріп жүр. Балалар да баспанамыз болса деп армандайды. Бірақ бүлдіршіндердің дәл қазіргі арманы қыстың жылдам өтіп кетуі. Өйткені жаз басталса саябақтарда қона тұруға болатын еді дейді Әйгерім. Ирина Савичанқызы, Бауыржан Нарымбетов, Информ 31 арна, Алматыдан.